Бүгінгі челленджда біз пенальти жарысатын боламыз. 5 пенальтиді кім бірінші болып соғады, мына 20 мың теңгені алады. Так, жігіттер, бүгін бірінші болып обычный гол соғуларың керек. Екінші слабый нога, одан кейін рабона, пятка и ноу-лук. Өздерің білесіңдер қандай порядокпен соғатындарын, бірақ главный бесеуін соққан адам мына 20 мың теңгені алады. Так что, удачи, пацаны! Қарамайсың, короче. Как проснулся, брат? Первый пошел. Бірінші ноу-луктан бастайық. Гол. Короче, жігіттер, бірінші как обычно салсақ, дальше посмотрим. Мам, не, мама көреді. Мам мен боқтатқан жоқ. Просто выбыл. Малой. Он будет звездой, запомните. У нас новая звезда, восходящая, короче. Нурмахата убрали с проекта. Нурмахат топ. Алдында отыр, жылап отыр дейді Нурмахат. Все. Первый соғылмады. Соғылмаған бірінші адам. Расында, короче. Расында. Ой, короче. Фаворит. Слабый нога. Ноль, короче. Я считаю, что кунилингус это замечательно. Браво! Аутсайдер. Ютубта лох деп іздесеңіздер, ана жігіт сурет шығады. Ана Реал Мадрид көрмісіңдер. Короче, жігіттер, қазір ноу-лук салам примерно. Как получится, көреміз. Менен басқасын бәрі салып жатыр. Изи ғой. Атын дерсің, короче. Он обосрался. В стиле Герман сияқты дерево. Главный додик этого челленджа. Еще 0 голов. Еще пытается забить пяткой. Да просто не фора очень статично. Давай, бауыр. Рабона, рабона. Деньги, Бля, что за... Вратарь, вратарь. Вратарь вообще. Короче, 20 тысяч мои война. Это считается, брат. Следующий ком... Ай-яй-яй. Что там? Маэстро. Маэстро. Что там, хабарласасың ғой, короче. Каналдың ветеранысың ғой, короче. Бүйтіп тұрасың да. Бүйтесің да. Асанға сүгдіресің. Жарайды. Второй есть. Ай-яй-яй, мой малой. Мой пиздюк. Мына додиктің победасына 100 коэффициент беріп тұр. 100 коэффициент беріп тұр. Біздің нерабочий аяқ бар, короче, нерабочий, мына нерабочий аяқ вообще ноль ғой, короче. Дым жоқ қой, короче. Короче, жұмыс барысына қараңыздар, короче. Клюшка ғой, короче. Гольфтің аяғы ғой. Гольф. Олай теппеймін. Бұның аяғымен хоккей ойнау керек. Бью левый, забиваю, чекай. Бью левый. Бұл қазақша YouTube канал не үшін орысша сөйлеп отыр? Басынан іш. Ана, не анау, бля, ей, заебал мынау. Зон говном не пахнет. Не анау? Е, вратарь вообще тұрмайды ғой, вообще никак тұрмайды ғой. Мынау не? Мынау не? Короче, Байбөрі аут қой. Кетті. Шындықты айтайық, ана Байбөр спонсордың баласы просто батясы айтқан түсіріңдерші баламды деп. Сценарий сол айтшы, сценарий бе. Олен есі сол бабасы. Оң аяқпен тебеміз примерно. Көрем тебе сол. Көтсің ғой, короче, ше. Скотчпен байлаған ғой, короче. Скотчпен байлайсыңдар да пырым аң еткізесіңдер, гол ғой, короче. Русский пыр не знает дыр. Мен ғой екі едіге. Сасам интрига жоқ болып жетті. Қызық емес болды. Гуглда пиздец қараған сияқтысың. Осы бауырым как Гитлер тезі керек. Гитлердің Пушкин көтін айыру керек. Больной, которого вы видите, наблюдается психиатрами уже более 20 лет. В дебюте заболевания... 4-3-3 ғой мынау. Оу май! Тал өтіп тұрып тұрады екен, короче. Қазір мен өз голыммен 4-3-3-ға кіремін. Чекайте. 4-3 емес, яп. Не, качнул же, по идее. Не болды? Болмай қалды. Малой, мой пиздюк. Осталось только правая. Сейчас забьем. Сен не соғасың? Толк. Айбай! Короче, без шансов қой. Мынаның мұрнына 20 мың теңге несі келіп жатқан сияқты. Последний правая нога ғана қалды менде. Рабочая. Менде 4 болған. Надо просто ұтып кетемін нах. Сен конкретно по сценарию ойнап жатсың нах. Шансы нет. Маэстроның да осындай күндері болып тұрады. Забивай. Салам. Ақшаны алып кетемін. Көр де тұрыңдар. Сосын проекттен шығасың. Проекттен кетіп қалмаймын. Е, блядь, что за фигня, ё-моё. Жеңіл қылдық. Бітті. Аппаратураны жина, қайтыңдар. Өшір видеоны. Жігіттер, енді база жоқ, багажник болды. Мынау ұтады деп кім ойлаған, айтыңыздаршы. Бля, алдында выход один на один-ді көрген жоқ. В общем, актерсың ғой, короче, бизнес көрі. Ема. Комментарий жазып кетіңіздер. Арсен, ты лучший деп кішкене мәз болып қалсын бала. Соны айтамын.